Зилзал сүресі. Рахман. Әрі аса рақымды Алланың атымен бастаймын. Жер алапат сілкініспен сілкінген кезде, сондай-ақ жер қойнындағы бар жүкті сыртқа ақтарып тастағанда, адам баласы, бұған не болды деп, зәре-құты қалмай шошыған кезде, міне сол күні жер, үстінде бұрын-соңды болып өткен бар істің хабарын түп-түгел баяндайды. Өйткені Раббың оған бұларды, яғни кімнің не істеп не қойғанын уахи арқылы білдіреді. Сол күні адамдар дүниедегі жақсы жаман істерінің нәтижесі өздеріне көрсетілу үшін қабірлерінен шығып, топ-топқа бөлініп, ғарасат майданына бет алады. Ендеше кім-де-кім зәредей, мысқалдай жақсылық жасаса, соның қарымын алады. Ал кім-де-кім зәредей, мысқалдай жамандық жасаса, соның жазасын тартады.